31 мамыр саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күннің қарсаңында менің Алашорда көсемдерінің бірі тұңғыш қазақ математика профессоры Алимхан Абиолы Ермеков туралы жаңа кітабым шықты. Оның бірінші тұсаукесері жақында осы тарихи күннің арналған Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде Алимхан Ермековтың дәріс берген өзі Қарағанды облысының тумасы болғасын со жақта өтті. Бұл кітап Фолиант баспасының «Нар тұлға» кітап сериясында жарық көрді. Бұрын Мемлекет тарих институты ғалымдары Қазақстан Республикасы білім ғылым министрлігі тарапынан тарихи зерттеулер бағдарламасы, ғылыми қазына бағдарламасы шеңберінде Ұлы дала тұлғалары кітап сериясында Алимхан Ермеков туралы тұңғыш менім еңбегім жарық көрді. Ол 2011 жылы жазылды, 12 жылы толықтырып, сол 2012 жылдың соңында шықты. Енді мынау келесі толықтырылған еңбек. Үш жылдың ішінде тағы да көп мәліметтер толықтырып, мына тарихи кезеңнің фонын кеңейтіп, және Алимхан Ермековтың туыстарының бұны бұл кісіден ең бірінші интервью алған қазір Санкт-Петербурда тұратын белгілі өлкетанушы Юрий Григорьевич Попов мәліметтер негіздерінде және осы «Нар тұлға» кітап сериясына маған менің кітабымның жол көрсеткен талантты белгілі қазақ жазушысы Медеу Сәрсеке ұсынысымен осы басылым жарық көрді. Алимхан Ермеков бұл тарихқа белгілі тұлға. Бұл дейтін аңызға айналған тұлға. Қазіргі тәуелсіз мемлекетіміздің осы біз қазіргі тәуелсіз мемлекетімізде мемлекеттің азаматтары бұрынғы алаш көсемдерінің біздің Қазақстан мемлекеттілігінің шекарасын белгілеп, қазақ жерлерін бірлестіруге үлкен үлесін қосты. Соның ішінде алаш орда қозғалысының, алаш партиясының негізін қалаушылардың біреуі Алимхан Ермеков болған. Оның тарихи миссиясы ол 1920 жылы май айында Қазақстан зиялылардың делегациясының мүшесі ретінде осы үлкен жиында Ленинның алдында баяғы халық комиссарлар кеңесінің төрағасы Владимир Ильич Лениннің алдында Қазақстанның территориясын белгілеу туралы, Қазақстанның жағдайы туралы үлкен баяндама жасаған. Үлкен тартылыс күресте осы орталық және региондағы большевиктердің көсемдердің алдында Алимхан Ермеков жас тұлға ол кездегі осы Қазақстанның мүддесін қорғап, оған тапсырыс берген бұрынғы алаш партиясының көсемдері Алихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсыновтың тапсырысын ойдағыдай орындап, осындай қазақ халқының тағдырын шешетін үлкен тарихи шешімге жеткізуге бұның да ролі өте жоғары болды. Алимхан Ермеков мемлекеттік және қоғамдық қайраткер,
ретінде тек қана осы қоғамдық және мемлекеттік және қоғамдық қайраткер ретінде емес, жалпы ғалым осы білім беру саласын саласының ұйымдастырушы ретінде де танымал. Енді біз тарихшылар осы алаш жалпы қазақ интеллигенциясының, оның ішінде басқару элитасы, басқару элитасындағы болған ұлы көсемдерді, ұлы қайраткерлерді біз әлі де жазып, олардың өмірбаяны, олардың істеген қызметі, олардың ойлары, олардың біздерге аманат қылып қалдырған рухани, үлкен тарихи мұрасы біз қазіргі ұрпақтарға, әсіресе осып келе жатқан ұрпақтарға бұл өте маңызды және өзінің мәнісін әлі жоғалтқан жоқ деп, әлі жоғалтпаған дүние. Оны біздер тарихшылар насихаттау білеуіміз керек. Осындай көп еңбектер шығып тұру керек. Әлі де алаш орда, алаш жалпы қозғалыстың мүшелері әрбір өлкеде болған Қазақстанның, оның да аттары, есімдері әлі де көпшілік қоғамға танымал емес. Сондықтан мына мұрағаттардың деректерін зерттеп, жаңағы жанұялардың ұрпақтарынан мәліметтер алып, зерттеп, көтеріп осы мәселелерді біз әлі де осы тарихи тұлғалардың Қазақстан халқындағы рөлін әлі де көрсете білуіміз қажет.